Классикалық шалбар балағын арнайы таспамен қысқартайық. Ол үшін бізге 1,5 метр таспа қажет. Киімді теріс қаратып, шалбар балағының жан тігістерін бір-біріне беттестіріп түйреп аламыз. Шалбардың дайын түрінде өзімізге қажет ұзындығын белгілейміз және алдыңғы бойға осы ұзындыққа 1 см қосып сызамыз. Осы сызықтан төмен қарай 6 см сызып, артық қалдық матаны қиып тастаймыз. Бормен сызылған сызықты келесі бетке көшіріп, осы сызық бойымен балақты ішке қарай бүктеп, үтіктеп аламыз. Арнайы таспаны да осы кезде үтіктейміз міндетті түрде. Шалбарды оң қаратып, таспаны шалбардың бүктелген орнына дәлдеп жатқызамыз. Тігін машинасының панелін алып тастаймыз, балақты кіргіземіз, таспаны бүктелген орынға дәлдеп қойып, шетіне 2 мм жеткізбей айналдыра тігіп шығамыз. Таспаның екінші жағында тура солай тігіп шығамыз. Балақты сетінеп кетпесі үшін оверлоктаймыз немесе зигзагтаймыз. Шалбарды теріс қаратып, жіңішке инемен оверлок тігісінің астынан шалбар жақтан бір ғана жіпті ала отырып, жасырын тігіспен тігіп шығамыз. Шалбарды толық үтіктейміз. Видео пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.